тікелей эфирде бюро. бас прокуратура сегіз айдан соң ғана қаңтар оқиғасы кезінде қаза болғандардың тізімін жариялады тізім ведомстваның сайтына салынған онда 238 азаматтың аты жазылған прокуратура өкілі кейбір марқымдардың нақты қандай жағдайда көз жұмғаны айтылмайды деді оған терге өсінің құпиялығы мен туыстарының өтініші себеп екен елдос қилымжановтың айтуынша ажал құшқандардың ішінде қылмыскерлерден бөлек жазықсы жандар да бар қазір құзырлы қызметкерлер әр деректі жеке жеке зерделеп зерттеп жатыр әзірге тек 176 азаматтың қандай жағдайда опат болғаны анықталыпты сәйкесінше тергеу жұмыстар әлде де жалғаса бермек прокуратура түсінде жаппай тәртіпсіздік кезінде қаза тапқан 19 күшті құрылым өкілі бар олар өз міндетін орындау барысында көз жұмып отыр қылмыстық қудалау қызметі бастығының орынбасары алматы әкімдігінің ғимаратын күзетуге қатысқан подполковник хайыров асқан қатыгездікпен өлтірілген дейді сөзінше қылмыскерлер күш қолданған жасыру үшін марқұмның денесін өртеп жіберген сондай ақ бірнеше азамат түрлі бизнес объектілерін тонау кезінде ажал құшыпты ал тергеу үстінде құқық қорғау қызметкерлерінің күш қолдануынан алты күдікті қаза тауып 15 бес қызметкер сезікті ретінде танылған әрі өкілеттіктерін асыра пайдыланған үшін тағы бір неше әскери қылмыстық жауапкершілікке тартылады айта кетейік қаңтар оқиғасынан кейін кейбір қоған белсенділері біліктен қаза тапқандардың есімін жариялау талап еткен еді алайда жауапты ведомство марқымдардың тізімін бермеген еді барлық шабуылдау фактілері және оған қатысқан адамдар бойынша олардың аталған қылмыстарға қатыслығы жөнде дәлелдемелер бар қылмыстық істердің тергеу барысында әрбір өңір бойынша қаза болған туыстарына жеке жеке бұл дәлелдемелер ұсынылуда